Жатақханадағы көршісінен таяқ жеген Самат Рамазанов 1-2 күнде ауруханадан шығуы мүмкін. Бұл туралы Алматы қалалық жедел көмек көрсету ем ауруханасының дәрігерлері хабарлады. Өте сирек аурумен ауыратын Саматтың құқығы қалай қорғалмақ? Тілшіміз Ұлан Нарынбек жалғастырады. Мукополисахаридоз генетикалық дертіне шалдыққан Самат Рамазановты жатақханада бірге тұратын студент соққыға жыққан. Екеуі де Тұран университетінің студенттері. 40-тен бері бір бөлмеде тұрған келеңсіз жайттен бір күн ілгері Самат денсаулығы нашарлап жедел жәрдем шақыртады. Тексеруден соң дәрігерлер тыныштық керектігін айтқан. Ол күні бойы тынығып ұйықтайды. Көршісі қайта-қайта терезе наша берген соң Самат оған ескерту жасайды. Ол болса сөз қайтарады. Саматтың айтуы бойынша есікті ішінен құлыптап алып, оны соққыға жыққан. Осы жағдайдан кейін Самат дереу ауруханаға жеткізіледі. Бас сүйегіне рентген жасалып, терапевт, кардиолог тексереді. Диагнозы келіп түскенде бас жарақаты, бастың шашты бөлігінің, беттің жұмсақ тіндерінің жарақаты. Жағдай бір қалыпты, қазір керек емін алып жатыр. Тыныштық қалыпта, отделение нейрохирургия бөлімінде жатыр. Жағдайына қарап, 1-2 күн шамасында ауруханадан шығарамыз. Самат өз дертіне қарамастан педиатрия және балалар хирургиясы ғылыми орталығында клоун болып істейді. 2 күннен бері Саматтың жұмыс орны бос тұр. Бұл жерде ол әртүрлі кітапшалар жасап, онкологиялық ауруға шалдыққан балақайларға сыйлап көңілдерін аулайтын еді. Сол бүлдіршіндер Саматты асыға күтіп жүр. Мы пришли к девочке Камиле. Она передает привет для Саматы. Бұл жағдай қоғамда қызу пікірталас тудырды. Самат Рамазанов Бостандық аудандық полиция басқармасына арыз берген. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Сараптама қорытындысына сәйкес процессуалды шешім қабылданады. Университет басшылығы да бей-жай қарамайтындарын жеткізді. 30 жастағы клоунға қол жұмсаған 18 жастағы студент оқудан шығарылатын болды. Ата-анас келді екі жақтан, аналары бәрі енді жылап отыр, балам кешіріңдер деп. Енді қазір алдын ала сол келіскен екен, кешірем деген деп айтты, бірақ енді біз білмейміз әлі, кешірді ме, кешірмеді ме деген. Кешірсе арыз алатын болса, онда іс қозғалмауы мүмкін. Бірақ біз оны кешірмейміз. Біз ол баланы оқудан шығарамыз, одан кейін қайтып келем дейтінбіз, сол өзі білер. Армияға барып келем бе. Туа бітті тұқым қуалайтын мукополисахаридоз дертіне елімізде 47 адам шалдыққан. Әзірге бұл дерттің емі жоқ. Қымбат терапия ауруды тек тежейді. Сондықтан ауыр соққы түгілі артық сөздің өзі Саматтың өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Ұлан Нарынбек, Анастасия Вылегжанина, Хабар 24, Алматыдан.